Дастарханымыздың сән келтіретін салфетка жасаймыз. Ол үшін бізге кез келген салфетка керек болады. Осылай ортасынан бүктейміз. Және қатпарлы жерлерін ашып шығамыз. Осылай ортасына дейін бүктеп шығамыз. Және екінші бетін де бүктеп шығатын боламыз. Тура видеодағыдай етіп бүктеп шығамыз. Және салфеткамызды теріс айналдырамыз. Арғы бетін бері қарай бүктейтін боламыз. Тағы да бүктейміз бергі бетін. Сонымен салфеткамыз дайын. Енді бұны тарелканың үстіне қойып, қасық вилкамызды салып шығатын боламыз. Еш қиындығы жоқ, өте әдемі болып шығады. Енді екінші салфеткамызды жасаймыз. Ол үшін бізге тағы да бір салфетка керек болады. Тура видеодағыдай етіп ортасын ашамыз. Және бұны теріс қаратамыз. Ортасына дейін бүктейміз. Тағы да бір рет бүктейміз. Және тағы да бір рет бүктейміз. Осымен салфеткамыз дайын. Вилкамыз бен қасығымызды орнатамыз және тарелкаға қоямыз. Өте қарапайым және әдемі.